Бұл жолы 276 орам тұрғындарының жүзінен жылулық байқалады. Себебі орам тұрғындарының жылдар бойы көтеріп келген мәселесі оң шешімін тапқан. Қалаға шалғай орналасқан елді мекенде ауыз суға қол жеткізіп, сапалы электр жарығымен қамтылуда. Мәселесі оңынан шешілгеніне жергілікті тұрғындар риза. Инфрақұрылым мәселесін өздері әкімшіліктің айтқаны бойынша келіп жатыр. Су, свет барлығы орнатылып келіп жатыр. Бағаналар қойылып жатыр, турбалар тартылып жатыр, қуаныштымыз бәріміз. Мен көрінді тұр, свет, су, бәрі қосылмаса да істеліп жатыр. Жақындап қалды, Құда қаласа, су светке жетеміз деген үміттеміз бізде. Күнімен көзбен азында тұрамыз, көріп жатырмыз бүкшілердің қалай қимылдап жатқандарына. Атқарылып жатқан жұмыстарды жеке-жеке жіктесек, жылдар бойы тіршілік нәрін тасып ішкен тұрғындар сапалы ауыз сумен ағымдағы жылдың қазан айында толық қамтылмақ. Ол үшін бюджеттен 596 миллион теңгеден астам қаржы бөлініп, 55 шақырымға жуық құбыр тартылған. Ал сапалы электр жарығымен қамту жұмысы 2022 жылдың 1-90-ында аяқталады, дейді жауаптылар. 276 орамда бүгінгі таңда 8 көше жол жүргізілді. Одан бөлек 5 көшеге сметалық жобалық құжаттамасы жасалынып болған, оның барлығы тас жол. Ендігі жылға осы тас жолдың барлығы жүргізілген көшелердің барлығына уже бюджет ұсыным жасап отырық. Ендігі 2022 жылы ол тас жол жүргізілген көшелердің барлығына асфальт көшесі салынады деген жоспар бар. Тас жолға төселінгені бізде 101 миллионға тас жолдың барлығы толығымен қамтылды. 5 тас жолға көктемде уже қазір проектный сметалық документация дейді ғой, толығымен жасалынып қойып, мердігер белгіленіп қойды бізде уже. Енді оның қаражаты сметасы жасалынып болғаннан кейін бюджетке өтінім беріп қойдық. Ендігі жылға қаражат қаралып, марттан бастап қарқынды жұмысты жүргізіледі. Айта өтейік, 276 орамда 1300-ге жуық үй бар. Жергілікті тұрғындардың шаһармен қатынасы да оңтайландырылыпты. Қоғамдық көлік қатынап қызмет көрсетуде. Сондай-ақ оқушылар жылдағыдай мектепке жаяу қатынамайды. Ол үшін арнайы мектеп автобусы қарастырылған. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Роман Пірімқұлов, Нарньюс.